Әлемдік экономика қиындықтарды әлі толық еңсерген жоқ. 2024 жылы да көптеген сын-қатерлермен бетпе-бет келмек дейді Әлемдік экономика болашағы атты есебін жариялаған Дүниежүзілік банк. Біріккен ұлттар ұйымының да болжамы осыған саяды. Жалпы биылғы экономикалық өсім өткен жылғыдан да төмен болмақ. Ақыштағы меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы тарқатады. Дүниежүзілік банк әр жылдың басында әлемдік экономиканың болашағына қатысты болжамын жариялайды. Биылғы есеп үмітпен үрейге толы. Бір жағынан ақш экономикасы рецессиядан аман қалып, жаһандық дағдарысқа ұласпады. Әлемнің ірі экономикалары соңғы 40 жылда болмаған ең жоғарғы пайыздық үстеменің және инфляцияның ауыртпалығын оңай еңсерді. Әдетте мұндай факторлардың соңы қаржылық құлдырау мен жаппай жұмыссыздыққа келетін. Десе де болжамға қарағанда әлемнің көптеген елдерінде, оның ішінде дамыған да дамушы мемлекеттерде бар. Биылғы жыл ең төмен экономикалық өсім болмақ. Global economy has been remarkably Жаһандық экономика түрлі күйзелістерге қарамастан керемет төзімділігін көрсетті. Бірақ жаһандық экономикалық өсім 3-ші жыл қатарынан баяулап жатыр. Биыл шамамен 2.4%-ға өседі. Былтыр бұл көрсеткіш 2.6% болған. Сондай-ақ жаһандық экономиканы әлі де көптеген қауіптер күтіп тұр. Біріккен ұлттар ұйымының да жаһандық экономиканың жақын болашағына қатысты болжамы көңіл көншітпейді. Геосаяси текетірестердің күшеюі, климаттық апаттардың жиелеуі жаңа қауіптер тудыруы мүмкін. Ал ірі экономикалардың баяулауы және әлемдік сауданың азаюы көптеген дамушы елдердің қарқынына кері әсер етеді. Оның ішінде әлемдік несие үстемесінің тым қымбат болуынан инвестиция тарту күрт кеміп, жағдайды тіпті ушықтырып жіберуі ықтимал. Кедей елдер жоғары пайызбен алған қарыздарын уақытылы өтей алмай қиналмақ. Әсіресе азық-түлік тапшылығын сезіп отырған елдерде әрбір үшінші адам таршылыққа тап болады делінген баяндамада. 50'den астам дамушы ел өз табыстарының 10%-ын алған несиелерінің үстемақысын төлеу үшін жұмсаса, 25 ел кредиторларға кірісінің 20%-ына дейін беруге мәжбүр. Бұл олардың қаржылық күйзелістерге тойтарыс беру немесе халыққа білім және денсаулық сақтау сияқты негізгі қызметтерді көрсету мүмкіндіктерін шектеді. 2024 жылдың соңына қарай әрбір 4-ші дамушы елдің халқы және табысы төмен елдердің шамамен 40%-ы COVID пандемиясына дейінгі уақытпен салыстырғанда әлдеқайда кедей болады, бірақ әлі де жағдайды өзгертуге мүмкіндік бар. Бұл есепте нақты жолдары ұсынылған, оның ішінде үкіметтер экономикаға инвестиция құюды жеделдетуі және салықтық бюджет саясатын жетілдіруі тиіс. 100-ден аса мемлекеттің соңғы 70 жылдағы экономикалық дамуына жаһандық сараптама жасаған мамандар мынадай қорытындыға келген. Егер дамушы елдер жан басына шаққандағы инвестиция көлемін кем дегенде 4%-ға дейін өсірсе және бұл межені 6 жылдан аса тұрақты сақтап тұрса, кедейшілік деңгейі тезірек төмендейді. Еңбек өнімділігі 4 есе артып, инфляция азаяды. Бірақ тұрақты қоры не сырттан инвестиция тартуға мүмкіндігі жоқ көп ел үшін өз экономикасын жандандыру қиын болмақ. Бұл 10 жылдық әлемдік экономика үшін жаңғыру кезеңі болуы тиіс еді. Адамзат алдында кедейлікті күрт азайту, ірі жұқпалы ауруларды жою және парниктік газдардың ауаға таралуын 2 есе қысқарту мақсаты тұрған. Алайда әлем соңғы 30 жылдағы ең мардымсыз экономикалық өсімге тап келді. Сондықтан Дүниежүзілік банк сарапшыларының айтуынша, нақты әрі батыл қадамдарсыз бұл жаһан үшін мүмкіндіктерді жіберіп алған 10 жылдық болмақ. Жалғас Сәдібекұлы, ақш, Вашингтон.